Бұл дегеніміз, ол ауылдың шетінен қашып кету мүмкін. Қабылдадым. Ауылдың сыртындағы су құбырларына көздеріңді салып отырыңдар. Бізге аңдушы топ қажет. Е, архивке жіберілгендерді сол жерге жіберіңдер. Бізге баяндап бергендеріңе рахмет. Кешіріп қойыңдар. Сонда біз өзіміз оны ұстамайтын болдық па? Бірақ тыңшы ұсталса, сол емес пе ең жақсысы? Енді оның қашатын жері жоқ. Сенімдісің бе? Біз бір нәрсені өткізіп алдық деген сезім жоқ па? Су құбырлары оның ауылдан шығатын жалғыз жолы ма не? Негізі олар барлық қақпаларды жауып тастады. Оның басқа қандай мал бар? Дұрыс айтасың. Тоқта! Найзағай пойыздары. Я, дұрыс. Станцияның ішінде де люк бар. Егер ол найзағай пойыздарына мініп алса, ауылдан шығамын деп. Біз оның үстінен түсе аламыз. Жарайды. Мен бұл жерден пойыздарға жете алмаймын. Оны ұстау барысында өте абай болыңдар. Я! Кешіктік, пойыз жүре бастады. Үлгермейтін болдық па не? Бұны маған қалдырыңдар. Бөлшекте бүлкею джутсу. Тоқта, сені бізді қатырақ ұста. Мұна қызды жын дұрған ба? Есесіне біз пойызға жеттік. Көлеңкелік парализация джутсу. Қазір жүзіңді көретін кез. Не? Көлеңке клон ба? Онда шын айсы қайда? Мен білмеймін. Ол бізді басынамаса басымызды айналдырып жүру мүмкін. Сонда ол қашуға басқа жолды қолданды ғой. Немесе, ол басқа бір нәрсені дәлдеп жүр. Тыңшыны менде ұстағым келіп еді. Жылай бермеші. Оларға осында қарап тұратын адам қажет. Ойыз туралы олардың мыйлары жетті, бірақ бұл жолды емес. Жасырын мағынаның ішінен жасырын мағына. Ал енді, осы жері болу тиіс. Осы ғана ма сен іздеп келген? Алтыншы Хокаги, Хатаки Какаши. Өте жақын қалды. Шикадай маған айтпағанда, мен сенің не дәлдегеніңді түсінбес едім. Мен келетініңді күттің ғой. Бірінші соққыдан кейін, сен ауылдан түннің жамылғысында кетіп қалар едің, бірақ үйтпедің. Сосын мен түсіндім. Төртінші ұлы ниндзя соғысынан кейінгі шиноби жайлы ақпарат цифрланады. Ал одан бұрынғылардың бәрі физикалық түрде қағазда жазылған. Бұл дегеніміз, сен іздеп келген ақпарат тек осында. Бірінші инциденттен кейін күзетшілік күшейтілді. Сол үшін сен бізді өз жалған ізіңмен алып шығуға тырыстың, қорғаныстың бәрін алып тастау үшін. Е, дұрыс. Жасырының ішінде жасырын. Неге Хокаги болғаныңды көріп тұрмын? Менде саған деген мың сұрақ бар. Қалай сен сенсорлық жүйеден сырғып өттің? Мұны масканың астындағы адамды шығарамын. Күлгін найзағай! Көлеңке клон? Құрбақалықты түн жылтысуы.
Ол құтылып кетті. Қолында әлі тыққан айлалар бар екен. Тәп, не деген ыңғайсыз қарсылас. Ақпараттың өзімен, мақсатқа жетуге мұғын оның еш қажеті жоқ. Оған жетуге сонша тәуекел қажет ететінін күтпедім. Мен тым сезімдал болып бара жатырмын нау. Айтпақшы, маған түсініксізі неге джиген Кавакида қайтарып алуға келесі шабуылды жасамай отыр. Соңғы шайқаста сонша көп чакра құртып қойды ғой деймін. Бол дегеніміз. Осында болыпсыз ғой, алтыншы мырза. Иә. Саған айтпағаныма ренжіме. Мен сен айта салып архивке бет алдым. Бәрі дұрыс. Егер жауларыңызды алдағыңыз келсе, бірінші өз жақтастарыңызды алдау керек. Бірақ та тыңшы бәрібір қашып үлгерді. Сондай бұрынғы ақпараттар оған не үшін керек еді? Осы жайлы маған бір ой келді. Бұрынғы ақпаратта өткен шинобилер жайлы. Қазіргі шинобилер емес, е? Аха, сонымен не? Бұл жай ғана теория, бірақ егер ол тек бір шиноби үшін келсе ше. Егер оның чакрасы тіркеліп қойған болса, онда Ямонака кланының сенсорлық жүйесі оны байқай алмас еді. Сонда ұрлықшы бір кезде Коноханың шинобиі болды ма? Нақты білмеймін, бұл жай ғана дәлелсіз теория. Бірақ меніңше, біз барлық мүмкін жолдарды ескеруіміз қажет. Сіз ғой маған оны үйреткен, алтыншы мырза. Көз ашып жұмғанша өсіп кетті. Келі сұрпақтан көп нәрсені күтсе болады. Сенің түріңді көрмегелі көп болды ғой. Сен қанға шөлдеген сияқтысың. Амадо. Жегені артта чакра толдырып отыр. Әлі де 10%. Егер оны біреу көргісі келсе, өте маңызды болсын бәрібір. Олар оны өлтіруге ұйықтап жатқанда келді. Маған осы мүмкіндік жайлы жеткізген ол біреу емес сен. Иә, сен тез жеттің. Коноха, мен тірлігіңді біттің бе? Аха, бұл өмірде бірақ рет келетін мүмкіндік. Басқа ішкілер қайда? Бәрі сыртта. Ешқайсы ешқашан түсіне алмас. Біздің шынайы мақсатымыз. Уақыты келді. Иә, біз джигенді басып аламыз.